Ел ағасы дүниеден өтті. Маңғыстау облысының және Қарағай ауданының құрметті азаматы, Қарағай аудандық мәслихатының депутаты, Синек жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Қалпақ Наурызмағанбетов өмірден озды. Қалпақ Наурызмағанбетов 1941 жылы 17 тамызда Форт-Шевченко қаласында дүниеге келген. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық технологиялық университетін бітірген. Бір мың тоғыз жүз елу тоғыз, бір мың тоғыз жүз сексен тоғызыншы жылдар аралығында Маңғыстау мұнайының игерілуіне ат салса жүріп, Ералиев атындағы Кеңшарда бас инженер, партком хатшысы, Кеңшар директорына дейін қызметтер атқарған ол, бір мың тоғыз жүз сексен тоғызыншы жылдан күні бүгінге дейін ауыл шаруашылық саласында тер төгіп сүбелі үлесін қосты. Сенек серіктестігін ауыл шаруашылығы ғылыми институтымен тығыз байланыстырып, адай тұқымды жылқыны зерттеуге мұрындық болған. Нәтижесінде халықаралық бірнеше сайыстарда адай жылқысы топ жарып әлемге танылды. Мына жылқылардың бұрынғы қасиетін сақтап қалуды, олардың жаңағы қысқа төзімділігін, етінің көптігін дәлелдеуді алдымызға мақсат етіп қойдық. Қазір біздің шаруашылықта мысалы 600 қоғамда жылқы бар, ал бұлай жеке кісіде 4000 жылқы бар. Қалпақ Наурызмағанбетовтің еңбегін ел біледі. Сенек серіктестігінде мал басын көбейтуге жанталасып, ауыл тұрғындарына да жұмыс көзін ашқан. Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Қырымбек Көшербаев жедел хат жолдап, марқұмның әулетіне көңіл айтты. Бірнеше жыл аймақ басшысы болған сәтінде ақылшы ағам болды. Ол елдің тілекшісі ретінде ортақ іске әрдайым жанашырлық көрсетуші еді деп Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Қырымбек Көшербаев еске алады. Ел азаматының дүниеден өткені көптің қабырғасын қайыстырды. Облыс басшысы Серікбай Тұрымов, облыстық мәслихат пен Нұр Отан партиясының филиалы және Қарағай ауданының әкімі Қыдырберді Бекіфте Қалпақ Наурызмағанбетовтің барлық жақын жуықтарына көңілдерін айтып, сабырлыққа шақырды. Жақсы адам елдің ырысы, туған топыраққа асыл тұмардай болған қайыспас қаранар. Қалпақ Наурызмағанбетов мағыналы ғұмырын ауыл аймақтың бүгіні мен ертеңін дәріптеуге арнады. Елінің ықыласына ие болған еңселі азаматтың бейнесі келмес құбылыс тұңғиығына кетті. Азаматтың тұлғасы, болмыс бітімі, қажырлы келбеті ол туралы айтылған салиқалыда салмақты пікірлер ел аузында қала бермек. Жасұлан Мұқан, Айболат Ержігіт, жаңалықтар.